Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Ең бірінші осы залда жиналған білім саласының дамуына үлкен үлес қосып жүрген жанашыр тұлғаларға білім басқармасының атынан алғыс білдіргім келеді. Осы іс-шараны ұйымдастырып отырған Ұлттық ұстаз академиясы Гүлмира Аманжоловна, өзіңіз бастама жасап отырсыз. Қазіргі қоғамдағы өзекті мәселелер талқыланып, білім саласын дамытуға осындай қаншама білім саласының адамдарын, жоғары оқу орындарынан кәсіпкерлерді жинап, бір жақсы үлкен тақырып талқылауға түсіп отыр. Осы бүгінгі іс-шараға үлкен сәттілік тілегім келеді. Енді айтады ғой, білім үлкен кеме. Кемені білесіздер, ол ешқашан артқа жүзбейді, тек қана алға. Сондықтан осы кеменің ішіне толтырылған жобалар, қаншама бастамалар бір үлкен жүзеге асып, жаңа Бауыржан мырза айтып отыр ғой, бір әлемдегі бір бай елдің қатарына қосылайық деген үміт деп. Оның бәрі өзіміздің қолымызда. Біздің Қазақстанның бай болуы білімді ұрпақ және білікті мамандардан тұрады. Сондықтан осы ең айтады ғой, негіз бастауыш қадам осы тек қана ойлаймын білімнен бастау керек деп. Сондықтан ең бірінші осы біздің елімізден әлемдік деңгейде ат салысып, әлемдік деңгейде Қазақстанның мүддесін қорғап, Қазақстанның атын шығарып жүрген осындай сапалы білімді жастарымыз көбейсін деп тілегім келеді. Жаңа өздеріңіз көрдіңіздер, осы форумның басталуында қандай біздің өсіп келе жатқан ұрпақ, ер азаматтар, қыз балалар, жаңа айтып отыр, әлемдік аренада өздерінің жетістіктерін көрсетіп жатыр деп. Міне, осы біздің ойлаймын болашағымыз. Қалған жастарды да солай тәрбиелеуіміз қажет деп. Сондықтан енді Астана қаласының білім басқармасының атынан енді мен осы білім саласында, именно осы Астана қаласының білім басқармасында 17 жылдай қызмет етіп келем. Әрине, ең бірінші жанашыр, осы білім саласына жанашыр ретінде өзімді айта аламын. Жаңа Бауыржан мырза айтып жатыр, жалғыз өстім деп. Бірақ сондай сіз сияқты еліне деген, халқына деген жанашыр азаматты, әрі қазағым менің жалғызым деп, жаңағы жүрегіңізбен сіздің жасап жатқан осы Астана қаласына еңбегіңізді білеміз. Ол үшін ең бірінші сіздің анаңызға үлкен рахмет. Анаңыз тәрбиелеп, осындай ұрпақ тәрбиелеп, жаңағы жалғыз өсірдім деп, сағы сынбай осындай баланы жеткізген осы аналарымыз деп ойлаймын. Сондықтан әрине әр баланың жетістігі, жаңа айтып отырмын, бірінші анасының тәрбиесі, одан кейін ар жағындағы санасы. Алла тағала, адамдар не дейді? Алла берсін, бала берсін дейді, бала берсе сана берсін дейді. Өйткені қазір өздеріңіз көріп жатсыздар, әртүрлі жағдай болып жатыр. Ойлаймын, ол жаңағы баланың ата-анасынан алған тәрбиесі деп. Мен де бір жалғыз баланы тәрбиелеп отырмын, 9 жаста. Мен де жалғыз анамын. Бірақ мен таңертең айтатын балама, сабаққа кетіп бара жатқанда, балам, ақылды бол, сабағыңды жақсы оқы, бұл сенің болашағың. Содан кейін жалғыз бала деп өзімшілдікке тәрбиелемеймін. Ол баланы айтам, халқыңа, еліңе қызмет ет. Мен де жанашырмын ғой, мен де кез келген адамға, алдыма келген адамға көмектесіп отырамын. Сен сол сияқты маған тартуың керек, жанашыр болуың керек деп. Күнде таңертең маңдайынан сүйіп шығарып салам. Жаңа Бауыржан мырза сөйлеген кезде кішкене көзіме жас алып, ішімнен армандап отырмын. Алла тағала менің де балам осындай жанашыр, елінің болашағы үшін қызмет ететін, білім саласында жанашыр ретінде азамат тәрбиеленсе деп сондай арманым бар. Сондықтан армандайық,
бір бай мемлекеттің қатарына қосылайық. Бәрі өзіміздің қолымызда. Ерінбеу керек, білім алу керек, білімді ұрпақ тәрбиелеу керек, және білімді мамандар шығару керек. Университеттерге айтарым осы жерде, ұстаздардың деңгейін көтеру керек. Ұстаздар білім беретін. Сондықтан ең бірінші бізде білікті ұстаздар болса, білімді ұрпақтар көп болады. Бүгінгі іс-шараны ұйымдастырып жатқан тағы да Гүлмира Аманжоловна, біздің жекеменшік мектептер, міне Сәулехан, өзіміз өте жақсы жұмыс істейміз бұл кісімен. Жаңа әлем университет деп отыр. Жан жақтан осы білім саласын дамуына бір жанашырлық танытып отқан әріптестерімізге, барлықтарыңызға жақсылық тілегім келеді. Әр күндеріңіз жақсылыққа, бір жаңашылдыққа, сондай бір толы болсын. Жақсы көрем баршаңызды.